осы және өзге де жаңалықтар жайлы толығырақ. Кадрлық ауысым президент әкімшілігінің келісімімен Солтүстік Қазақстан облысы әкімінің жаңа орынбасары тағайындалды. Лауазымды қызмет бұған дейін Мамлют ауданына жетекшілік еткен Владимир Бубенкоға сеніп тапсырылды. Ерік Сұлтанов орынбасарына баспанамен әлеуметтік нысандардың құрылысы, жолдарды жаңғыртуды бақылауда ұстау бағытында бірқатар тапсырмалар берді. Облыс әкімі Ерік Сұлтанов өңір активіне жаңа орынбасарын таныстырды. Енді өлкедегі құрылыс, жолаушылар тасымалы мен автомобиль жолдары, энергетика және тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы, төтенше жағдайлар салаларына Владимир Бубенко жетекшілік ететін болады. Трудовой деятельность начал старшим диспетчером совхоза. Ол еңбек жолын Калинин атындағы совхоздың аға диспетчерінен бастады. Облысымыздың Булаев және Соколов аудандарында түрлі мемлекеттік қызметтерде еңбек етті. Қызылжар, Есіл, Мағжан Жұманбаев аудандарының әкімі болды. Лауазымды қызметке ұсынылуға дейін Мамлют ауданына жетекшілік етті. Өңір жетекшісі жауапты қызметке тағайындалған Владимир Бубенкоға бірқатар тапсырмалар жүктеді. Большое внимание необходимо уделить вопросам качественного и своевременного строительства доступного жилья. Баспана мен әлеуметтік нысандардың құрылысы, жолдарды жаңғыртуды бақылауда ұстау керек. Жолаушылар тасымалының сапасына көңіл бөлген жөн. Әсіресе тұрғын үй коммуналдық шаруашылығын жаңғыртуды тапсырамын. Бүгінде инфрақұрылым мен инженерлік желілердің әбден тозығы жетті. Оларды жаңарту үшін қолға алу керек. Сондай-ақ облыс әкімінің жаңа орынбасарына өңіріміздің инновациялық әлеуетін назардан тыс қалдырмау міндеттелді. Жеңсер Мұқанов, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.